Қайырлы таң, тікелей эфирде жаңалықтар, сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы. Қазақстан мен Қытай әріптестігі тың жобалармен толықты. Екі ел кәсіпкерлері бірлескен жаңа 35 жобаны жүзеге асыруға байланысты келісім жасады. Бұл жайында Қорғас шекара маңы ынтымақтастығы халықаралық орталығында өткен бизнес-форумда белгілі болды. Қорғас Қазақстан мен Қытай шекарасының түйіскен тұсы ғана емес. Стратегиялық серіктестікке серпін беретін орталық. Көршілес елдің кәсіпкерлері тағы да қол алысып, құны 3 миллиард ақш долларынан асатын бірлескен жоба жасаймыз деген шешімге келді. Олар сауда, өнеркәсіп, ғылым, білім және туризм салаларын қамтиды. Жаркент пен Қорғас қалаларының арасындағы достық келісімге қол қойылды. Бұған қоса біз биыл сауда кешені, қонақ үйлер, бизнес орталығы сияқты жаңа нысандарды пайдалануға бермекпіз. Ойын сауық орталығының құрылысы басталады. Бұл нысандар қытайлық туристерді тартады. Осы бизнес форумның арқасында біз қазақстандық компаниямен келісім жасадық. 120 миллион юан инвестиция салатын ойымыз бар. Инвесторлар мен кәсіпкерлердің тікелей диалогы түрінде өткізілген мұндай форум Қорғаста алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Қатысушылар жиында өздерін толғандырған барлық мәселені талқылады. Мұндай жиын іскерлік туризм, сауда, мәдениет және гуманитарлық саладағы қарым-қатынасты дамытуға жаңа мүмкіндіктер ашады. Бір белдеу, бір жол бастамасының аясында Қорғас шекара ынтымақтастығы орталығында тың нарықты игеретін мүмкіндіктер пайда болды. Бұл жерде Қытай ғана емес, Еуразиялық экономикалық одақ, ТМД елдерімен оңтүстік шығыс Азиядағы мемлекеттерге шығуға болады. Бұл бірегей жобаның екі ел дамуына үлес қосатынына сенімдімін. Қорғас шекара маңы ынтымақтастығы халықаралық орталығы таяуда ғана еркін экономикалық аймақ мәртебесіне ие болды. Енді кәсіпкерлер негізгі салықтан босатылып, әлеуметтік салықтығына төлейді. Форумға қатысушылардың айтуынша, бұл жеңілдік Қытай инвесторларын Қазақстанға тартуға септігін тигізеді. Нұрбек Бекен, Жаңсуй, Хабар 24, Қытайдан. Ортақ кибер кеңістікті құра отырып, ТМД мен Еуразиялық экономикалық одақ елдері бірінші кезекте қауіпсіздік жүйесін қамтамасыз ету керек. Бұл Алматыда өткен халықаралық форумға қатысқан тәуелсіз мемлекеттер достастығына мүше елдердің монополияға қарсы ведомство өкілдерінің пікірі. Сарапшылардың айтуынша, қазір алаяқтар көздеген мақсаттарына жету үшін кодталған белгілерді жібереді. Сондықтан ірі трансұлттық ойыншылар туралы сөз болып отырғандықтан күдікті белгілерді танып, экономикалық қателіктер болмас үшін алаяқтардың әрекетін дергезінде тоқтата білу керек. Бұл салада монополияға қарсы заңнаманы қолдануда біздің тәжірибеміз бар. Нақтырақ айтқанда, Ресейде біз Google, Apple, Microsoft сияқты әлемнің ірі компанияларына қатысты істі қарадық. Ресей Федерациясы нарығындағы қиындықтар басқа елдерде де кездесетіні сөзсіз. Сондықтан монополияға қарсы органдар тәжірибелермен бөлісіп, бірлесіп әрекет етуі тиіс. Хабарымызды жаһан жаңалықтарымен жалғастырса, Хаят Тахрир Аш-Шам тобы Сирияда ресейлік Су-25 ұшағына жасалған шабуылды мойына алды. Бұл туралы РИА агенттігі хабарлады. Дерек бойынша ұшақ жылжымалы зымыранды зенит кешенінен атып түсірілген. Бірақ оның модулі мен қай елде жасалған туралы ақпар жоқ. Ұшақ Сирияның Идлиб провинциясында құлаған, ұшқыш лаңкестермен қақтығыста қаза тапқан. Ресейдің әскери ведомствосының хабарлауынша, бұған жауап ретінде лаңкестердің бақылауындағы ауданға соққы жасалып, салдарынан 30-дан астам содыр жер жастандырылды. Оңтүстік Кореядағы алапат өрт құрбандарының саны артты. Жергілікті биліктің хабарлауынша 41 адам көз жұмып, тағы 150-і жараланған. Қайғылы оқиға 26 қаңтарда болып, елдің оңтүстік шығысындағы Мильян қаласындағы ауруханада өрт шыққан. Ол кезде 5 қабатты ғимараттың ішінде 100-ден астам науқас болыпты. Оттегі 2 сағаттан кейін ғана ауыздықталды. Тілсіз жаудың нақты себебі әлі анықталған жоқ. Алдын ала мәлімет бойынша электр сымдар жүйесі тоңған болуы мүмкін.
Әлемде 264 миллионға тарта бала мектепке білім алу мүмкіндігінен айырылған. Бұл туралы ЮНИСЕФ өкілдері хабарлайды. Осы ретте халықаралық ұйым мамандары қақтығыстар өршіп тұрған өңірдегі білім ордаларына жиілеп кеткен шабуылдарға қатысты алаңдаушылық білдіріп отыр. Бір ғана Нигерияның солтүстік шығысында Бока Харам содырлары соңғы бірнеше жылда 1400 мектепті қиратқан екен. Лаңкестер тағы 2300 мұғалімді жер жастандырған. ЮНИСЕФ мамандарын алаңдатып отырған тағы бір жайт бар. Айтуларынша, гуманитарлық мақсатқа бөлінетін қаржының тек 3,6% ғана білім беру бағдарламаларына жаратылатын көрінеді. Елдің шығыс өңірінде 13 мың жұмысшы маман тапшы. Осы орайда өңірде бос орындар жәрмеңкесін байқау ретінде ұйымдастыру қолға алынды. Елімізде тұңғыш рет өткізіп отырған тыңшара жұмыс берушілер мен үміткер арасындағы сенімді еселейді. Бастаманың тиімділігін әріптесім Мерей Мұратханқызы айтып берсін. Шығыс Қазақстанда жұмысшы мамандарды даярлайтын 82 колледж бар, алайда түлектердің дені мамандығы бойынша жұмыс істеуге асықпайды. Өңірде кадр тапшылығын жою үшін бос орындар жәрмеңкесі жаңа форматта ұйымдастырыла бастады. Енді үміткерлер өз қабілеттерін түйіндемеде суреттемей, нақты сынақ алаңында паш ететін болады. Аз уақытта берілген тапсырманы мінсіз орындап, шеберлігін түгел көрсету үміткерлер үшін оңайға соқпады. Десе де дәнекерлеуші слесар электриктердің ынтасы анық көрініп тұрды. Эти конкурсы, которые подготавливают самих учащихся. Мұндай байқаулар студенттер терең зерттеп дұрыс бағалауға мүмкіндік береді. Олардың білікті маман ретіндегі қабілетін арттырады. Облыста ай сайын жұмысшы мамандарға сұраныс артады. Десек те жігіттер бара бермейтін күрделі жұмысқа қыздардың қызығушылығы да байқалады. Мне маникюр абсолютно в работе не мешает. Маникюрім еш кедерге емес. Мен кейде жігіттерден артық жұмыс істей аламын. Бүгінге дейінгі тәжірибеме сүйеніп отырмын. Маған бекіту, монтаждау жұмыстары өте қызықты. Қазір облыста 13 мың жұмысшының орны бос тұр. Байқау ұйымдастырушылары мұндай бастаманың нәтижелі боларынан үмітті. Бұндай алаңдарда жұмыс берушілер үміткерлермен тек қана сөйлесіп қана қоймай, бұл жерде сол үміткерлердің деңгейін, олардың шеберлігін анықтай алады. Сондықтан да осындай жаңа форматта өткізіп жатқан шарамызға 10 шақты кәсіпорын қатысып, 100 шақты үміткер қатысып отыр. Жаңа үлгідегі жәрмеңке жылына 2 рет өткізілетін болады. Алғашқы сайыс қорытындысы бойынша 40 маман жұмыспен қамтылады деп күтілуде. Мерей Мұратханқызы, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстаннан, Хабар 24. Елбасының жолдауы өзбек тіліне де аударылды. Қазақстанның жарқын болашағына негізделген басты құжатпен алғашқылардың бірі болып, көрші елдің ғалымдар танысты. Ташкенттегі ғылым академиясының академиктері жолдаудағы мемлекет басшысының латын әліпбиіне көшу туралы пікірін қызу қолдап отыр. Жаңа графика бауырлас елдердің тілін жақындатып қана қоймай, тамырлас тарихын тереңдете түседі дейді мамандар. Өзбекстанның латын әліпбиіне қатысты тәжірибесі бар, өйткені оңтүстіктегі ағайын бұл графикаға әлдеқашан көшкен. Оған қоса жаңа жүйемен оқыған алғашқы түлектер мектеп бітіре бастады. Екі ел арасындағы бұрыннан келе жатқан ғылыми байланысты осылайша одан әрі жақсарту мақсатында жол картасына жасау мәселесі де көтерілді. Онда археологиялық қазба жұмыстарынан бастап әдебиет, тіл, математика, бір сөзбен айтқанда ғылымдағы жетістіктерді ортақтасып жүзеге асыру жағы айтылды. Өзбекстан ғалымдары мол тәжірибелерімен бөлісуге дайын екендіктерін жеткізді. Бұл әліпбей Қазақстан ғана емес, Өзбекстан үшін де өте маңызды. Өйткені біздің тарихымызды латын әліпбейінсіз елестету мүмкін емес. Көптеген кітаптар, мұрағаттағы құжаттар мен материалдар дәл осы латын графикасымен жазылған. Сондықтан қос мемлекеттің тәжірибесі бірін-бірін толықтырары сөзсіз. Осы салада еңбек етіп жатқан ғалымдардың өзара тығыз байланысы екі ел үшін де маңызды болады деп ойлаймын. Оралда сөйлеу және есту қабілеті бұзылған балаларға тегін сурет салу курсы ашылды. Балалар қазірдің өзінде гуашь пен акварельді меңгеріп, портрет, пейзаж салуды үйренді. Ағылшын тілінің мұғалімдері Аялы Алақан қорының бағдарламасына кіретін ағылшын курсын балалар үйінің тәрбиеленушілеріне тегін оқытып жатыр. Мамандандырылған мектеп балаларының білімін жетілдіруге пән мұғалімдері де атсалысып жатыр. Сонымен қатар аталмыш қор тұрмысы төмен отбасыдан шыққан балаларға арнап мерекелік кештер ұйымдастырады. Киім-кешек пен азық-түлік таратады.
суретші Дәурен Ғұмаров екі айдың ішінде ыммен сөйлесуді үйреніп алыпты. Дети стараются, они очень внимательны. Балалар сабаққа зейін қойып, сурет салудың түрлі техникаларын үйреніп жатыр. Мен оларға сурет салуды үйретсем, олар маған ыммен сөйлеуді үйретуде. Мен олардың әліппейін жаттап алғандықтан сабақ түсіндіргенде қиындық тумайды. Оларға ыммен түсіндіре аламын. Бізде көптеген қайырымдылық шаралар өткіземіз. Тегін 3 жыл бойы ағылшын тілді үйретіп жатырық балдарға. Қазір болып жатырған суреттер сабағы, мүмкіндігі шектеулі балдар оқиды бізде. Балалар үйінен балдар келіп оқиды. Балдардың бәрі өте талантты. Олар деген оқуға деген талпыныстары бар, таланттары бар, уақытында келеді. Қазақстанның теннис құрамасы Дэвис Кубогының әлемдік тобындағы 1-8 финалында Швейцария командасымен кездесіп, мерзімінен бұрын жеңіске жетті. Ұжым соңғы 3-ші ұпайға жұптық матчта қол жеткізді. Қазақстан Дэвис Кубогының әлемдік тобында Швейцария командасымен кездесетіні туралы былтыр күзде белгілі болған еді. Көптен күткен матч бүгін ұлттық теннис орталығында өтті. Отандық спортшылар жанкүйерлерін қуанышқа бөліп, жеңіске қол жеткізді. Швейцариялықтар Астанаға бірнеше күн бұрын келген. Біздің теннисшілер де екі аптадай қызу дайындық жүргізді. Очень непростая игра предстоит. Федерер мен Вавринка келмегенімен ойын біз үшін жеңіл болған жоқ. Бейсенбіге дейін уақыт бар. Олар әлі де матчқа қатысуы мүмкін. Біз алдағы тартыс қызу өтеді деген ойдамыз. Жеребе салудың нәтижесінде алғашқы болып 21 жастағы Дмитрий Попко өнер көрсетті. Оның қарсыласы ATP рейтингіндегі 123-ші орынға жайғасқан Швейцария командасының капитаны Генри Лаксонын. 4 сеттің қорытындысы 6-2, 7-6, 3-6 және 7-5. Мен бұл матчқа ұзақ дайындалдым. Екі апта бұрын келіп жаттықтым. Өткен аптада сәл ауырып қалған болмаса бәрі жақсы өтті. Кеше нашар тамақтанғанымнан болар, үшінші сетте қиналдым. Екінші ұпай құраманың көшбасшысы Михаил Кукушкиннің еншісінде. Бірінші сетте жеңілген ол қалған үшеуінде алға озды. Ал Александр Недовесов пен Тимур Хабибулин шетелдік спортшылар Луку Маргароли мен Марко Андреа Хуслераны артта қалдырып, Қазақстан құрамасына жеңіс әкелді. Енді кубоктың ширек финалында біздің теннисшілер Канада немесе Хорватия командаларымен кездеседі. Бұл ойын сәуірдің 6 мен 8 аралығында өтеді. 11-ші по счету. Біз осымен 11-ші рет жеңіске жетіп отырмыз. Әлемдік топта 7 жыл ішінде біз бір-ақ рет жеңілгенбіз. Сондағы қарсыласымыз Чехия құрамасы болған. Теннис жанкүйерлерін шын жүректен құттықтағым келеді. Біздің спортшыларға қолдау көрсеткен азаматтардың барлығына алғыс білдіремін. Команда капитандарының келісімі бойынша ойынның 3-ші күнінде алаңға жас теннисшілер шығады. Дариға Ташанова, Лариса Гречихина, Аят Түсінбаев, хабар 24, Астанадан. Әзірге айтарымыз осы, 11:00-де қайта жүздескенше.